Баршаңызға қайырлы күн, достар. Сіздермен бүгін бибайша, сіздермен бүгін ет асатын боламыз. Яғни бешбармақ жасайтын боламыз. Менімен бірге болыңыздар. Ал бисмилля деп бірінші етімізді жуып алып, ыдысымызға осылай еттерімізді салып алатын боламыз. Қыртамызды, қазымызды барлығын салып қайнататын боламыз. Осылай қайнаған кезде осылай көпірігі шығады. Көпірдің бәрін алып тастайтын боламыз. Көбіктің бәрін жақсылап жинап алып тастайтын боламыз. Одан кейін 1-2-3 сағатқа қайнап, жай отта пісетін болады. Ал енді қамырына мен осылай жарты бокал суға тұз салып ертіп алып ыдысымызға құйып аламыз. Тұзымыз толығымен ерігеннен кейін үстіне бір жұмыртқамызды салып қамыр елейтін боламыз. Ұнымыз електен өтілген ұн болу керек. Сонда ұнымыз әдемі қамыр болып шығады бізде. Осылайынан жан-жағын жинап отырып, әдемілеп қамыр елеп алатын боламыз. Мінекей біздің қамырымыз дайын. Енді демалдыруға жіберетін боламыз. Бетін жауып, иленген қамырымызды 15 минуттан кейін және бір илеп, иін қандырып алатын боламыз. Мінекей біздің қамырымыз дайын. Енді қамырымызды жайып алатын боламыз. Бірінші ұн сеуіп отырып, осылай үлкейтіп аламыз. Одан кейін ұн сеуіп отырып жаятын боламыз. Достар, менің каналыма тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп, лайк, комментарий жазып кетіңіздер. Менің каналымдағы видеолардың алғашқысын көретін боласыздар. Сол үшін маған тіркеліп, лайк, комментарий жазып, қолдап отырсаңыздар. Осылайынан қамырымызды оқтаудың екі жағын баса отырып, қамырымызды жайып алатын боламыз. Қамырымызды жайып, бір шетке алып қоятын боламыз. Етіміз піскеннен кейін кесіп алып кеп сала беретін боламыз. Менде бір үлкен зуала шығады осыдан. Мінекей жұп-жұқа болып шықты. Енді тұздыққа кірісеміз. Менде осында бір бас пиязымызды жақсылап жұқа етіп кесіп алатын боламыз. Пиязымызды ыдысымызға салып, мен тек құры пияздан істеймін. Осылайынан етіміз де пісіп қалыпты. Осының бетіндегі майын алатын боламыз. Барлық майларын тұздығымызға салып, пиязымызды бір қайнатып жіберетін боламын. Осылайынан барлығын алып, құйып шығатын боламыз. Мен бұл жерде сәбіз салдым, кейін картопты салғамын. Етімізді сүзіп алып, сорпамызды қайнататын боламыз. Осылай қайнаған кезде қамырымызды кесіп келіп, салып алатын боламыз. Мінекей, өте әдемі қамыр шыққан бізде. Осылайынан салып, бір араластырып жібересіздер.
араластырып жіберіп бетін жауып қоямыз. Қайнағаннан кейін ашатын боламыз. Осы қамырымыз өте әдемі қайнап жатыр. Осы көбіктері бетіне шығып басылғаннан кейін біздің қамырымыз дайын деген есеп. Енді қамырымызды сүзіп алатын боламыз. Осылайынан сілкітіп алып, қамырларымызды легенімізге салып алатын боламыз. Барлығын осылайынан салып алып, тұздығымызды бетіне майын жағатын боламыз. Майын жағып, енді ептерімізді кесіп дайындайтын боламыз. Бізде өте әдемі болып еттеріміз пісіп шыққан. Енді осылайынан салсам да болады. Негізі алып тастап құра етін салатын боламын. Мына жерде қайтадан алып, шетіндегі еті мен сүйегі араласқан соны салатын боламыз. Еттерімізді кесіп бетіне қоятын боламыз. Осылайынан барлығын кесіп бетіне қойып шығамыз. Қазымызды кесеміз, қартамызды кесіп барлығын осылай әсемдейтін боламыз. Өте әдемі шығады. Біздің тамағымыз дәмді, қазымыз бар, қартамыз бар, өте дәмді шықты. Осылайынан енді сәбіздерін салып әсемдейтін боламын. Картоптарымызды бөліп салып жібереміз. Мінекей біздің тамағымыз дайын болды. Не пиязын салып ұсынатын боламыз. Бізге ас болсын.